Кентау қаласының тұрғындары жылуға ақша төлеуге қарсы шығып жатыр. Себебі 60 мың тұрғыны бар шағын шаһарда қараша айынан бері жөнде жылу жоқ. Сондықтан электрпештер мен тізесін жылытқан тұрғындар ақы төлемейміз деп отыр. Жылы дегенде жылу жоқ. Мен электрсеттен қосып отырмын. Пеш. Алты бала шағам бар. Үйіміз мұздай. Кесе біз әкімді бір күнге үйге шақырайын деген едім. Біздің үйге бір қонып кетсе екен деп. Ол бала шағаммен қосылып бір күн 1 грамм жылу жоқ біздің үйімізде. Әкімшілікке 3-4 мәрте бардық. Кеп тексергенде жоқ үйімізді келіп. Әкімшілікке ойбай біз қосамыз. Бүгін қостық, ертең қостық деп, бірақ қосылған жоқ. Бардық. Светпен отырмыз. Электрсетпен. Айына 15 мың, 20 мың кеп тұрыпты. Дүрдіктеген жұрт жаппа электр құрылғыларын қосатын болғасын, ескі желілер шыдамай жарық жиі сөнеді екен. Сондықтан тұрғындар баспана ішінде де қалың киіммен жүруге үйренген. Бірақ жергілікті шенеуніктер тұрғындар сөзімен келіспейді. Кентауға жылу беру тиіс энергия орталығының былтыр ғана 4 қазандығы жөндеуден өткенін алға тартуда. Тіпті ақпан айында тағы бір қазандығын іске қосамыз дейді шенділер. Ал пәтерлердің жылмай жатқанын тұрғындардың өздерін кінәлап жатыр. Негізі энергетика заңы бойынша әр тұрғын өз мына көп қабат тұрғын үйде неғанған кезде саяқтарын ауыстыру керек, жазда радиаторларын тазалау жұмыстарын жүргізу керек. Енді өкінішке орай ондай жұмыстар жүргізілмейді. Қазіргі таңда біз температураны тұрақты түрде беріп кеп жатырмыз. Үйлерде кейбіреулердің үйлерінде жылы